Петропавлда бокстан қала біріншілігінің ашық чемпионаты өтті. Бұл турнир шаһарда биыл екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Осы жолы аудандармен қатар Ресейдің Ишим қаласынан спортшылар бақ сынауға келді. Принимают у нас участие. Биыл турнирге 77 спортшы қатысуға ниет білдірді. 15 салмақ дәрежесі бойынша жүлдегерлер анықталады. Алдыңғы жылдары аудандардан боксшылар қатысқан жоқ. Осы жолы олар жарысқа өз спортшыларын алып келді. 15 салмақ дәрежесі бойынша өтіп жатқан жарыста 2005-2006 жылдары туған жасөспірімдер өзара мықтыны анықтауда. Данияр Темірғали үшін бұл екінші ірі турнир. Алғашқы кездесуінде жас боксшы қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Екінші соревнования менің мақсатым бокста Головкин сияқты болу. Әзірге боксшылар квалификациялық кездесулер өткізіп жатыр. Бұл жекпе-жектерден сүрінбегендер жартылай және ақтық сындарға жолдама алады. Жүлдегерлер мен жеңімпаздар медальдар мен грамоталарға ие болады.